Елімізде сыбайлас жемқорлық деңгейі өткен жылмен салыстырғанда 10-15 пайызға төмендеген. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі провинция қызметінің басшысы Саян Ахметжановтың мәлімдеуінше, статистикаға оң өзгерістер енуіне жер-жерде жұртшылықпен ашық диалогтар өткізу себеп болып отыр. Қоғамдық бірлестік өкілдері де жемқорлықпен күреске атсалысуда. У нас бізде шешілмей жүрген мәселе көп, бұл шілде айынан бері тасымал саласы ақсап тұр. Европаға шығып жүрген көліктер қаңтарылып тұр қазір. Облыстық кәсіпкерлер палатасына шағымдандық, еш нәтижесіз. Бүгінгі кездесуге жан-жақты бағамдап шолу жасау үшін келдім. Тығырықтан шығу жолдарын іздеп жүрмін. Шығыннан бұрын жұмыс жүрмей қалды. Агенттік өкілі ақтөбеліктерді толғандыратын мәселелерді түртіп алды. Дөңгелек үстел басына жиналған кәсібиелері өз мәселелерін ортаға салды. Шараға шамамен 100-ге тарта шағын және орта бизнес өкілдері жиналған. Азаматтардың әлеуметтік көңіл-күйін жақсарту үшін біз жұртшылықпен әлдеде тығыз байланыста болуымыз қажет деп атап өтті Саян Ахметжанов. Бюджеттің тиімді атқарылып жатқан мәселесі, сол мәселелердің бәрі сол картаға кірген тәуекелі болатын сұрақтарды, жұмыстарды қай деңгейде біз міне осы 8 айдың көлемінде атқардық, 9 айдың көлемінде атқардық. Әрі қарай мүмкін ол карта, мүмкін емес, ол карта арнайы уақыт сайын қандай тәуекелдер жойылды, қандай тиім салынды, қандай тағы да туындырып жатыр, сол кіреді. Ол күнделікті халықтың, әсіресе мынау өңірдің тұрғындарының өзінің күнделікті өміріне байланысты сұрақтарды туғызатын. Соның барлығы халық пен мемлекет аппаратының арасындағы сенімдік, өзінің жаңағы шешімдерінің кәсібилендіру мәселесі. Өңірде бизнес субъектілері қатары жыл санап көбейіп келеді. Бизнес нысандары Атамекен облыстық кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп жұмыс жасайды. Нақты мәселе туындаған жағдайда құзырлы органдарға шағым түсіре алады. Жұлдыз Мирханова, Юрий Шаповалов, Тәулік.